компаниясы ұсынады. Астана қаласының әкімдігінің тапсырысы бойынша. Астана. Ертеңіме сенем. Он бірінші қадам. Инженерлік инфрақұрылымдардың қолжетімділігі мен сенімділігін арттыру. Астана. Адамдардың қамын ойлайтын қала. Ғимараттары, кешендері, үйлер қалалықтарға ыңғайлы етіп салынған. Инфрақұрылымның қолжетімділігі, қауіпсіздігі, тұрақтылықтың кепілі. Астанада нағыз қыс болады. Сондықтан да жұмыс дегеніңіз жетеді. Тәулік бойы бір бригада екіншісін ауыстыра отырып қар шығарумен боламыз. Біз үшін бұл кезең қарбалас сәт. Қаланы дамытудағы аса маңызды мәселелердің бірі тиімді инфрақұрылым. Қала қалыпты тіршілік ету үшін инфрақұрылымның маңызы зор. Сәлеметсіздер ме? Мен Астана тазалық компаниясының операторымын. Құдықтарды тазалаған кезде мына машина күн сайын 200 метрге дейін жерді тазалайды. Адамдар үшін қызмет қыламыз. Астана қаласының тұрғындары үшін ыңғайлы болуына тырысамыз. Жылу тарату жүйесі қалыпты. Үйлерге жылу дұрыс бөлінуін қадағалаймыз. Апат орын алған жоқ, кемістік жоқ. Жылу бөлуші істеп тұр. Қосуға дайынбыз. Бұл жерде ең бастысы жоспарлау, жобалау, құру және пайдалану кезеңдеріндегі электр желілерінің жұмыс көрсеткіштерін дұрыс анықтау және тиімдету. Халқымыздың емін-еркін жүріп тұру үшін біз қолдан келген аянбаймыз. Олардың көңіл күйлері таң ата салысымен көңілді болу керек. Сенімділік пен сапа. Тұрақтылық кепілі. Астананың инженерлік инфрақұрылымы бәрінен бұрын азаматтардың сұранысын қанағаттандыруды көздейді. Үздік болу жолындағы игілікті қадам. 3-4 жылу энергетикалық орталығын пайдалануға беру және 5 жылу энергетикалық орталығын қосу. Электр желілерін қалалық меншікке өткізе отырып, олардағы апат деңгейін 20%-ға дейін азайту. Қаланың орталығын нөсер кәріздерімен толық қамтамасыз ету. Талдыкөл су жинақтаушысын жою арқылы инженерлік инфрақұрылымның қолжетімділігі мен сенімділігін арттыра түсу. Шебер Владимир Степаненко инженерлік инфрақұрылымның мықтылығына сенімді және әрбір астаналық тұрғынды барынша жанашырлықпен қарауға шақырады.
Ревис компаниясы. Астана. 2017 жыл.